кең диапазонды, құлаққа жағымды әсем үнді әнші Мадинаның орындауындағы әндерді әуелетті. Сағым жылдарды айтып сағындырды, күрең күзді айтып күрсіндірді. Көктем вальсын орындап көңілдерге көктем орнатты. Даладай мол тынысты дауысы мен кенен жүректерді түгел баурап, күміс күмбірге шетсіз-шексіз дария сезім мен сырға кенелтті. Көміс көмей әншінің өзі концертке ұзақ дайындалғанын айтып отыр. Мадина апамызды қазір сағынбаған қазақ жоқ. 17 жыл болыпты, қазір марқұм болып кеткеніне оқысының әндері қазір насихатталмай қалды. Бұл менің жаңадай ксерокопия деп жатады ғой көп кісілер. Ксерокопиясы дауысы қатты ұқсайды екен деген сияқты. Жоқ, бұл ұқсастықта да мән бар шығар, бірақ бұл топырақтың құдіреттілігі. Өйткені Мадина апамызбен бір топырақта өмірге келіппіз және дауыс тембріміз сәл ұқсастығы бар. Мен Мадинамын деген мақсатта болып жатқан концерт емес, бұл өнерді ұлықтау деген мақсатта болып жатырған концерт деп өзім есептеймін. Қанша дайындалдыңыз дейтін болсаңыз, бір айдың көлемінде ғана дайындалдым, бірақ оған дейінгі әндер өзімде жаттанды, бала күнімнен жаттанды, ойнап жүріп өсіп айтып жүрген әндерді бүгін сахнаға шығарамын деп. Дара дарынды жоғары бағалайтын кез келді. Фонограмма мен ән айтатын көшірме әншілерден жұрт жалықты. Нағыз талант иелері жарқырап жарыққа шығатын, халық әнін іздеп жүріп тыңдайтын уақыт жетті. Жүректі шабысынан, талантты талабынан танитын қағылез көрермендердің өзі де мойындап отыр. Ашима деген қыздың есіне кеп отырмыз. Керемет өтіп атыр, рахмет. Жанды дауысты айтып атыр, сонысы ұнады. Дауыс әдемі болғаны кейін халық көп жиналды. Концертте жанды дауыста басаяқ 20 ән орындалды. Асима әнші Сүгір атындағы ұлтаспаптар оркестрмен 11 әнді шырқады. Қазақтың рухын көтеретін керемет әндерді көрермен әншімен бірге қосыла орындады. Бүгінгі концерттің орны ерекше болып тұр. Өте бір сондай, шынын айтқанда, ерекше дауыс қайталанбас. Марқұм Мадина апамыздың қайтадан тіріліп келгендей күйде болып отырмыз. Соның белгісі шығар, міне кішкене ғана жарнаманың арқасында бүкіл халқына залға 350 адамдық залға адам сыйғыза алмай отырмыз. Өнерін дәріптейтін халқымыз аман болсын, осындай өнерлі жастар келе берсін өмірге. Оңтүстік деген жалпы өнерге кең өлке ғой. Сыр елінен келіп осы жерге өзінің өнер жолын бастап атқанына өнерде ешқашан шекара болмайды дейді ғой. Сәттілік тілейміз. Халық барда, осынша өнер сүйетін ел барда өнер, қазақтың өнері өркендей береді. Саз тылсымындай жұмбақта сиқырлы дауыс талай кеудеге күмбірлеген күй орнатқаны сөзсіз. Күнгейден тағы да бір бұлбұлынды әнші шықты. Таланттан кендемес қазақтың ән тарихында жарық жұлдыз болып жарқырайтын айқын. Асима тілектестің келешекте шетел сахналарын бағындыратын бірегей жұлдыз болатынынан үміттіміз. Гүлжан Көшерова, Нұрғали Қошаналиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.